Сәлем, достар! Бізде бүгін жаңа видео. Новый видео, иә. Міне, қазір заттар тұр. Міне, мындай ойын. Қазір қыздар, ұлдар көздерін жұмып, мынаны қандай не зат екенін анықтау керек. Оған бізде қатысатын бірінші Ясин, Балека қонақта бізде, Мұхаммад. Ал сулифа жасаймыз. Кім бірінші? Сулифа. Сулифа. Ясин. Аха. Сен екінші, Мұхаммад бірінші болды. Все. Сен үшіншісің. Давай. Бірінші Мұқаш. Так, Мұқашқа береміз мынау затты. Ха. Не бұл? Дұрыс, Мұқаш тапты. Енді Балека. Тісте, тісте. Тісте. Яблоко. Яблоко? Молодец, тауып алды. Енді Ясин. Так, Ясинге береміз. Мынаны берші, аузына салшы, Балека. Тісте. Не ол? Тістесе? Не ол? Айтсайшы енді, не? Тәтті балық. Дұрыс, Ясин тапты, тәтті бұрыш. Енді Мұқаш. Әкел. Енді бізде Мұқаш. Мынаны сал аузына, Мұқаштың аузына сал. Алека, тістет. Тісте, Мұқаш. Не ол? Колбаса. Молодец. Енді Балека. Не екен бұл, Балека? Мандарин. Иә, екеуі екі түрлі зат. Молодец. Мандарин. Иә, мандарин. Молодец. Енді Ясин. Ашпа көзіңді, давай. Не екен? Ашпа, ашпа, ашпа. Айт, не? Не ол? Ашпа деймін. Бірінші айт, не екен? Ашпа. Жарайды. Не ол? Жаман нәрсе. Атын айтсайшы, не жаман нәрсе емес. Ашпа. Жаман нәрсе. Түсінікті. А, жаман нәрсе. Лимон де. Лимон. А, жаман нәрсе дейді. Иә. Так, Балека. Не ол? Не сөзіңді? Бер, өзі жеп көрсін. Түсінбей жатыр не екен. Жеп көре ғой. Айтсасын. Не? Пряник. Дұрыс, пряники. Келесі турға кеттік. Мұқаш, көзді ашпаймыз. Аш дегенде ашасың. Тістеп көр. Не? Ашпа. Алма. Дұрыс, аша ғой. Молодец. Енді Балназым. Тісте ғой. Не екен? Айт, жем, аш. Бұза. Дұрыс, молодец, Балека тапты. Енді Ясин. Бер өзіне. Мгм. Не ол? Ей, өзіне бер. Ма, ұйқады. Не ол, Ясин? Қазір ойланып. Мандарин, дұрыс. Енді Мұхаммадтың кезегі. Бір тісте ғой. Көзіңді ашпа. Не ол? Ашпа, ашпа. Не екен? М? Та. Не, Мұқаш? А? Не ол? Білмей тұрсың ба атын? Қарама. Не ол? Ашпа. Тағы да бір тістет. Ашпа. Тағы да бір тістеткізші. Ашпа деймін саған. Мхм. Не ол? Жеме. Жоқ, алма емес. Алмаға ұқсай ма, не? Таппадың ғой. Таппады Мұқаш. Аша ғой. Бұл тәтті бұрыш. Қазір су беремін қазір. Енді Балеканың кезегі. Қолыңды ал. Мама. Не екен, айт просто. Жемей ақ қой. Ашпа, ашпа. Айт, не екен? Не ол? Не деп ойлайсың? Писем. Жоқ. Ащы зат не ол? Ащы зат не ол? Асызатты. Ащы ма? Лимон ғой, таппады бұл да. Мама. Ясин енді бізде. Чича. Бер өзіне қолына, өзі ұстады. Не ол? Ма. Мгм. Не ол? Та-та-та-та. Та-да-да-да. Мынау ғой, достар. Чик, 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 чик. Та-да-да-дам, та-да-да-дам, та-да-да-дам. Апельсин, дұрыс. Достар, осымен ойынымызды аяқтаймыз. Біздің каналымызға тіркеліп, лайк басып, бізді қолдап отырыңыздар. Пока, пока, келесі видеода кездескенше.